тоғызыншы сынып оқушыларын қорытынды аттестаттау. Білім мазмұның жаңарту аясында оқыту және бағалау жүйесіндегі сабақтастықты қамтамасыз ету үшін 9-шы сынып оқушыларының қорытынды аттестаттау форматына өзгерістер енгізілді. Осыған сәйкес, 9-шы сынып білім алушыларына арналған қорытынды аттестаттау төмендегідей нысанда өткізіледі. Оқыту тілінен жазбаша емтихан, мақала, сын пікір, эссе, математикадан жазбаша емтихан. Оқыту қазақ тілінде жүргізілмейтін мектептерде қазақ тілі мен әдебиетінен жазбаша емтихан, және қазақ тілінде оқытатын мектептерде орыс тілі мен әдебиетінен жазбаша емтихан, таңдау пәндерінен жазбаша емтихан. 9-шы сынып білім алушыларына емтихан жұмыстарының материалдарын облыстардың Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалаларының білім басқармалары дайындайды. 9-шы сыныпта мақалаға, пікірге, эссеге 2 астрономиялық сағат, математикаға 3 астрономиялық сағат, таңдау пәндеріне 2 астрономиялық сағат бөлінеді. Қайта қорытынды аттестаттаудың емтихан материалдарын мектептер өз бетінше әзірлейді. Егер сіздің сұрақтарыңыз қалса, Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық Білім Академиясының сайтына жазып, немесе 8-71-72-57-0042 нөмірі арқылы хабарласуыңызға болады.